Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін мен сіздермен осындай керемет ірімшік қосылған тәтті бәлішпен, яғни тәтті пирогтың рецептімен бөлісемін. Өте дәмді, осындай мен жаңа қолдың жұмыртқасымен істегесін, сап-сары, салмасы күшті болып шықты. Алдымен бізге керегі ұн, яғни електен өткізілген ұн керек. Оған азғантай қамыр қосып, яғни разрыхи салуымыз керек, аз ғана мөлшерде болса болады. Содан кейін бізге керегі сары май, яғни сары майды қостым. Мен 250 граммдық пачкадегі майды алып, соны қостым. Яғни мінекей осы майды алып, қолымның көмегімен езіп, кәдімгідей қамырға араластырдым. Яғни біз бұдан жаңағыдай несін салмасын, тестосын, песочный тесто жасауымыз керек. Сол үшін бәрін қолымның көмегімен маймен ұнды араластырып отырып үгіттім. Яғни өте майдалап, песочный тесто қылып үгітуіміз керек. Үгітіп алғаннан кейін бұған енді барлығы бірге араласу үшін қант қостым. Яғни азғантай ғана мөлшерде қостым, тек қана көз мөлшерімен қостым. Содан кейін жұмыртқа, қолдың 2 жұмыртқасын қостым. Сіздерде енді бар дүкендікі болсын, бәрібір мен қолдыкін қосып едім, сап-сары күшті болып шығатты, қолдың несі жұмыртқасынан жасағасын. Мінекей осындай болып шықты қамырымыз. Осыны міне өстіп қолымның көмегімен жақсылап ысып алып, одан кейін басы біріккеннен кейін аз уақытқа алып қоямыз. Енді осы бәлішіміздің, тәтті пирогымыздың салмасын дайындаймыз. Ол үшін мен 20% нені алдым, қаймақты алдым. Одан 3-4 қасық салдым да азғантай сгущенка қостым, яғни тәтті қоюлатылған сүт. Осы сгущенка үйде қалған бар екен, азғантай, соның бәрін қоса салдым. Азғантай болса жарайды негізінде. Одан кейін жұмыртқа, қолдың жұмыртқасын 2 түйірін қостым. Қолдың жұмыртқасының бір жақсы жері сап-сары, прямо күшті болып шатты, салмасы сап-сары болып тұрады. Қант қостым азғантай, және сіздер жүгері крахмалын қосу керек. Өйткені біздің тестіміз жағынан салмамыздың формасын ұстап тұру үшін жүгері крахмалы керек. Барлығын біркелкі қылып араластырып алдым. Араластырып жақсылап бастары бірігіп араласуы керек. Сол кезде қиған кезде әртүрлі болып қалмай біркелкі болып тұрады. Мінекей бәрін басын біріктіріп алғаннан кейін енді жаңағы қамырымызды алып формаға саламыз. Формаға салып, жан-жағын бәрін қолдың, вилканың көмегімен жақсылап жайып аламыз. Мінекей осындай болып шықты. Енді бізге керегі қызыл ірімшік. Осы қызыл ірімшікті мен базардан сатып алдым, кәдімгі. Сол қызыл ірімшіктен азғантай бөлігі болса жарайды. Осы азғантай бөлікті кішкене бөліктерге бөліп, азғантай бөліктерге бөлемізде, біз жаңағы қамырымыздың бетіне саламыз. Яғни бұл бізде ірімшік қосылған тәтті бәліш, яғни пирог болып шығады. Осындай кішкене мөлшерде салған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені үлкен болып кетсе, пирогтың ішінде үлкен болып кәдімгідей көрініп тұрады. Сол үшін азғантайдан турадым. Осындай болып шықты. Енді біз жаңағы дайын болған массамызды алып, жартысын ғана құямыз, тек жартысын ғана құямыз. Сосын құйып алғаннан кейін бәрін біркелкі қылып жайып алдым қамырдың бетіне. Біркелкі қылып жайып алдым да, жаңағы қызыл ірімшігімізді осының бетіне салдым. Мінекей бірдей қылып бәрін біркелкі қылып салып шығасыздар. Осылай, содан кейін бетіне жаңағы дайындаған массамызды осыны құйып шығамыз. Негізі сәл аздау болып қалған екен. Молдау болса бетін жауып тұрады ірімшіктің. Менде салмасы көз мөлшерімен ғана істей салып едім, сондықтан сәл аздау болып қалды. Бірақ онда тұрған ештеңе жоқ. Көтерілген кезде салмасы қамырмен бірдей болып кетеді. Мінекей осындай біркелкі болу үшін аздап қозғап алдым да, 180 градуста жарты сағатқа қойып пісіріп алдым. Мінекей пирогымыз осындай сап-сары күшті болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк, комментарий басып кетуді ұмытпаңыздар. Пирог өте дәмді,
прямо қонаққа қойсаңыздар да, дастарханға қойсаңыздар, кешкі шайға да өте керемет кетеді. Сіздер де жасап көріңіздер.